Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге бүгін мен, Кензо Ютуб. Достар, бүгін видео емес, бүгін сендерге мен бір бәле айтайын деп едім. Сендер, яғни ше, 50 мыңға жеткізсеңдерші, 50 мыңға, достар, 50 мыңға жеткізіңдер. 50 мыңға жетсем, достар, маған тегін бір комната мен алмаз береді, достар. Сондықтан мені қолдаңдар, поддержка беріңдер. Енді қазақ қазақты қолдамаса, кім қолдайды, достар? Бұны ойнап жатқан мен емес, достар. Сондықтан лайк басып, каналыма тіркеліп, мені қолдап, каналыма тіркеле беріңдер, достар. Ол маған өте қуаныш, достар, соның өзі болады маған. Сондықтан, достар, лайк басып, каналға тіркеліп отырыңыздар. Сіздермен бірге болған мен, Кензо Ютуб. Амандықта жүздескенше!